Елімізде рубль тағы да рекорд жаңартты. Ресей валютасының ертеңге белгіленген ресми бағамы 9 теңге 1 тиын болды. Соңғы 3 айда рубль теңгеге қатысты 50%-ке қымбаттаған. Бүгін мәжіліс депутаты Аманжан Жамалов айырбастау пункттерінде ресейлік рубльді сатуға және сатып алуға шектеу енгізу ұсынды. Айтуынша, бұлай жалғаса берсе, онсыз да ырықсыз кеткен инфляцияны ауыздықтау мүмкін болмай қалады. Ал экономистер қымбат рубльдің де пайдасы барын айтады. Неске тиінді? Себебі біздің өнімдеріміз, біздің заттарымыз, біздің қызметтеріміз Ресейде арзанды, ал Ресейдің заттары, Ресейдің өнімдері бізде қымбат болып тұр. Сондықтан бізде Ресейдің тауарларына сұраныс азаяды, ал Ресейде біздің тауарларға сұраныс көбейеді. Осы 5 айдық статистикалық есеп бойынша Қазақстанның азық-түлік тауарлары Ресейге 40%-ға экспортын көбейген. Яғни алып кеткен олар импорттаған. Бұл біз үшін өте жақсы. Дегенмен рубльдің нығаюы уақытша құбылыс дейді сарапшылар. Күздің соңына дейін Ресей валютасы құлдырай бастайды. Бүгін доллар бағасы да өсті. Күндізгі сауда қорытындысы бойынша доллардың орташа бағамы 8 теңге 78 тиынға көтеріліп, 465 теңге болды. Анау айтқан бір жағдай болмайды, болуы мүмкін емес. Себебі бізде не? Мұнайдың бағасы жоғары болып тұр ғой. Ол енді мынау Сауд Арабиясына да, Ресейге де, Иранға да тиімді. Санкцияда отырғызғанымен тиімді. Сондықтан Иран мен Ресей екеуі мұнайды көбейтпесе, мұнайдың бағасы түспейді. Ал ол біздің жаңағы 1 долларды 500-ге 520-ға шығуына мүмкіндік бермейді.